Әйелдің финансылық планы. Бірерде яшауда мұнадай әлер бола тұрады. Кезуілі қиын ағынды енді де алған жоқсын. Ақ олыңдағы бір-екі ақшаң таус ле қойған екен. Ал енді нетпе керек болады. Қайтып әйелдің көнделік керексін өлерін бітірмеге керек екен. Келік қиын ақшаң қолыңа түскедейін. Айкун, бәлі, мүлклерді, таварларды сатып алудың үстінден сөз барғанда етілмейді. Тоқтаңыз, белгі сізді сонадай әлге финансылық яғынан планыңыздың жоқлығы келтіретаған болған болсаша. Ойлап қараңыз, әйелдің финансылық планы деген аңлам қайдай мәнеді бізге білдіреді екен. Финансылық план деген мәне, ол бір ұзақ болжалдың ішінде әйелге түсік ақшадың санын, ем сол болжалдың ішінде болияқ шықтажылардың санын күні бүрін балаулап еске салуы болады. Бізім ойымша, бөлекші сізге финансылық яғынан қарасыларыңызды түрлендірмеге, ем балауламаға ярдам етер деп білеміз. Әше қай заман сол әйел финансылық планы бізге керек екен. Қарияңыз, мұнадай мысалады. Айттығы, сіз ескі көлігіңізді сатып, яңы көлік алмаға ой тоқтас етесіңіз. Ем қосымшаға тағы да 300 мың ақша керек еді. Міне сол вақытта сізді демеулейді әйел финансылық планы. Ол план сізге қайғыдар шықтаж ем келімлер болияғын көрсетеді. Әйел финансылық планы түзер үшін қайды көрініске есетпеге керек екен. Біріншілей, әйелдің бәрі яшаушыларының қызықсынуларына, керексінулеріне үйкен есетпеге керек болады. Әйелдің ішінде аңламсызлық, үріс-сүріс тумаға ярамайды. Балалардың өсуін, аяқ кимлерін, үстілерінің кимлерін, қарт ата-аналардың тыныш аюларына да дайын ем мұтпасқа керек болады. Екіншілей, ол страховой яғыннан қоршалануы болады. Егер әйелдің ақша әкелетаған әдемі қайдайда болсын бір себептен өз боршын бітіре алмаса, әйелге ақша таба алмаса, әлбетте сол әйел үйкен ауырлыққа ұшырылады. Ене сол қиын уақытта әйелге сол осал әлден шықпаға страховка ярдам етеді. Үшіншілей, аз-аздан пенсияға да ақша исаңыз игі болар еді. Әлбетте біз аңлаймыз. Құлық берушілер біз үшін пенсион бөлігіне бір кесек ақша амалларын етеділер. Ама қартлығыңды қайдай әлде болияғын, қайдай керексінілер болияғын ол белгісіз. Сонадан себеп күні бүрін пенсияңыздың жолына да ақша таслап барсаңыз, қартлығыңызда ол да бір демеу етер еді деп ойлаймыз. Дөртіншілей, ақша үйу есігінде мұтпаға ярамайды. Ол есік сіздің деп айтқанда ястық қауысылығыңыз болаяқ. Егер сіз бірден аңламыстан іс әрекетіңізді жойсаңыз, яде бір хате алсаңыз. Ең оңайлы ол банкте вклад ашуы болады. Сонадай амал сізді инфляциядан да қоршалаяқ. Бесіншілей, финанс яғынан план түзуде қаралануда бас дегенде инфляцияға үйкен ес етуге мұтпаңыз. Айтпаға, елдің басында бір айлық қиын ағыңызға 10 товар алған болсаңыз, елдің соңына сол қиын ағыңызға алаяқ товарыңызды саны аз болаяғында еске алыңыз. Оны инфляция құрытып, аз айтып барады. Алтыншылай, активлердің ашу елларын, пассивлердің ябу елларын озғармаға да мұтпаңыз. Актив деген мәне ол келім әкелетаған жолы, а пассив деген мәне ол шықта жылау жолы болады. Айтпаға, мысалға, сатып алған квартираңыз бос тұра болса, тек тұрақ коммуналық хозяйствоға төлеп тұрсаңыз,
Ол сіз пассив жолындасыз. А егер сол квартираңыздың сіз арендаға яде яшаушыларды мында орнастырған болсаңыз, ол сізге келімдер әкелсе, әлбетте бұйысық сізді актив жолына әкеледі. Әйел финанстық планының бас кеплен ұйысықлары қалай екен? Біріншілей, ол келімлердің ем шықтажыларының таблицасының түзуі ем жүргісті ұйысығы болады. Әлбетте ол бек ауыр ем қиын істі белгілі, ама бұ істі бүтін жүргісті білсең, ол бек мәнелі ем пайдалы. Екіншісі, бәрі келімлерді ем шықтажыларды тежкерулі тергеніз. Айтпаға, айына тамақ азығына қайғадыр шықтажылар болады екен. Яде көлі құлануда шықтажыларының әлі қалай түзілген екен. Ен сонды басқалай. Үшіншілей, өзіңізге тоспарлы тоқтас түзіп біліңіз. Айтпаға, бөсті бітірмей керек 5-10-20 елдің бойында. Яде бір кішкей істі бітірмей керек болады 3-4 айдың бойында. Дөртіншілей, ол планның түзуі болады. Мұнда бір айдың ішінде бары жиылған шықтажылардың санлары кіреді. Тоспарлы жолдардың бір неше ұсқыларында, вариантларында қарастырмаға, мұтпаға ярамайды. Бесіншілей, әрбір ісіңізде беркітілген планға көре бардырсаңыз, ол да игі болар деп сенеміз. Келімлердің ем шықтажыларының жүргісті ұйысығын қалай еңілетпеге болар екен. Сөйлегі уақытта компьютерларда, яде смартфонларда бек көп қолайлы ем еңіл кебінде бітірлетаған программа планировщиклер орнастырғаннар. Сонадай амалларман пайдалансаңыз, финансияғынан сізге сол программалар икон ярдамын етпеге амал берейеклер. Айтпаға, сол программа сізге келген келімлеріңізден квартираға, оқуға қайғадыр шықтаз болияғын ертерек санап, сізге білгіру беріп тұрмаға болаяқлар. Еске салмаға ярайды. Көбінші инсанлар алу сатуды терен ойланмай, түзілген планманда қарастырмай, етпеге үлгіреділер. Ем әлбетте сонадай көрінісілер, ойсыз жолдар сіздің финанс әлдеріңізді тағы да бек осал әлге әкете қояды. Әрдайында алаяқ товарларыңызды бір неше түкінлерден сұрастырып, бағаларын білгеннен соң ой тоқтас алмаға қарастырыңыз. Әйел бюджеттен тебентелі бардырар үшін қайды ұсықларман пайдаланмаға ярайды екен. Бюджетіңіз тебентелі берік аяқ үстінде болар үшін әлбетте әрдайым шықтажылардың жолдарына көз салуын, тежкерулі қарауын бек мәнелі іс болып қалады. Көбінше әлде шықтажылар тамақ азық продукталарына айлақ көлем кетедер. Сонадан себеп әрдайым керек продукталарыңызды түкенге шауып барып тергемей, бір ұсыққа гипермаркеттен алсаңыз, ол да сізге үш сіз ұлтырмаға себеп берейік. Енді де бір кеңес. Әйел бюджеттен резервный фонд түссеңіз, ол да игі болар еді. Айтпаға, бас дегенде бюджеттен ақшаңыздан 10% еп барсаңыз, амалыңыз болса сол процентті аз-аздан өстіру жолдарында қарастырсаңыз, ол да демеу болар деп сенеміз. Ем тағы да мұтпағы ярамайды. Көп мүліклерді түкіннен алмай, интернет арқалы пайдалансаңыз, ол да әйелдің бюджетіне өз келімін әкелер деп білеміз.